Мне сама я жан, сейчас мы жермалта, да? 110 сантиметр, 45 сантиметр телевизор сразу, и там на ультра LG. Средним жермамын қалдырға болады. Я средним жермамын тенге. Айна қанчақ шытабас. Енді онлайн саудан арқасына шыны керек, айна минимальный су 500 мен 2 миллион аралында шығады. Но бізде енді алдағы осы жаз бойы хит болатын нәрсе. Өйткені есігін алдында тұрып, өзі машинасын жуа береді. Бір адам, бір адам ұқалап отқан сияқты не қылы. Скорстарына байланысты ғой тоже. 10 мың қалып жүрсірі осыны. Мынау 1500 теңге тұрады. Айына бір кемі бір 56 штук сатамыз. 56 штук есептен, айына бір 2 мың теңге есептен 120 мың теңге пайда осыдан келеді. Бұларда енді біз минимальный 18 мың теңге оптым, розницу 20 мың теңге сатамыз. Получается, бір сағаттың өзінде сіздерге 5 мың теңге қалады енді 20 мыңға сатқан күннің өзінде. iPhone 15. Бұны сіздер 20 мың теңгеге ала аласыздар. Үйіңізге сыйлыққа берсеңіздер де кішкентай балаларға неге маған iPhone сыйлады деп мен қуанып қалады. Только оптым деп естен сізді қайтармайды. Келесі товарыңызды алып, өзіңіз саудаңызды бастасаңыз болады. Бардаңызға сәлем. Есім Еркен Бекқалиұлы. Каналымызға қош келдіңіздер. Құрметті достар, бізде YouTube-қа видео шықпағанына 20 күндей уақыт болды. Арада өте көп оқиғалар болды. Қысқасы, шағын үзіліс алған болатынбыз. Енді біз YouTube-қа оралдық. Алла қаласа, аптасына 3 рет видеолар шығарып отыратын боламыз. Бүгін сіздерге бір пайдалы ақпарат шығарғымыз келіп отыр. Біз осыдан бір ай бұрын мен Қарғосқа барып бизнесті шығарған болатынмын. Қарғос полный таныстырдым. Ішінде не бар, не сатуға болады, қанша қосуға болады деген сияқты. Енді осы жолы біз сіздерге барахолканы көрсеткіміз келіп отыр, өйткені көпшілігі сұрады, базардан қалай сауда жасауға болады деп. Біз бүгінгі кейіпкеріміз ретінде Аяжан ханымды алып отырмыз. Аяжан осыдан бір қателеспесем бір жарым жыл бұрын біздің YouTube-қа шыққан болатын Корея мен бизнес туралы. Ол бір 200 мың, 300 мың қаралым жинаған, өте жақсы көрсеткіш. Және де барлығы әйтеуір Аяжанға рахметін айтты, ол жақтағы бизнестерге талқы жасап берді. Бүгін енді сіздерге барахолка туралы айтқысы келіп отыр. Біз өзіміз Аяжанға хабарласып, Аяжан ханым, давайте сізді шығарайық. Енді ешқандай реклама емес, ештеңке сатпаймыз. Біздің басты мақсатымыз, ойымыз сіздерге пайдалы ақпарат бергіміз келеді. Сіздер үйде отырып уже табыс таба беретіндей, көп вложение салмайтындай. Қысқасы осы жерге келесіз, сурет видеоға түсіріп алып, ары қарай табыс таба беретіндей бір қызық шығарып болатыны сөзсіз сондықтан. Сол, қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге енді өзім негізі Кореяға бара алмайтын білгеннен негізі Астана, Алматыда біз осы барахолканан онлайн сауданы бастағанымызға биыл уже екінші жыл, және де біз постоянно жұмыс жасаймыз, поставщиктермен жұмыс жасаймыз. Енді көп сұрауы мүмкін, қалай ол ешқалай салымсыз жұмыс жасауға болады, ол деген ақша салмай табу мүмкін емес қой деген енді оқырмандар үшін айтқым келіп отыр. Қазір әлеуметтік желі өте жақсы дамыған. Инстаграм, ТикТок болсын, барлығы өте жақсы дамыған. Біз сол әлеуметтік желілер арқылы товар сатамыз. Инстаграм, ТикТок, Каспидің объявлениесі, Оликстің жаңа рекламный несі, канал продаж, бір 5-6 канал продаж арқылы осы табыс көзін табамыз. Енді біз қазір әрқайсысын жеке-жеке тоқталып өтетін боламыз. Жалпы қайда сатуға болады, қанша қосуға болады деген сияқты. Аяжанның инстаграмын қалдырамыз. Міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. Сол жақта енді базар туралы, сауда туралы ақпараттар өте көп. Аяжанды біз бұрыннан танимыз. Біздің шәкіртіміз ол келген, оқыған бізде курста, сондықтан да сол өте қуаныштымыз енді. Жақсы. Бастайық енді. Бізде бірінші біз телевизор. Иә, ең маржинальный бизнес, и потом жаңағыдай әр үйге керекті, өйткені бізде көп клиенттер алады, бала шағасы сындырып қойған жағдайда, қыздың жүгіне қосқанда, или болмаса біреуге сыйлық ретінде алады. Енді бұл жерде қалай табыс табуға болады деген сұрақ болуы мүмкін. Енді біз қазіргі осы онлайн сауда дропшоппинг деген әдісті қолданамыз, яғни ешқалай салымсыз ақша осы онлайн сауда арқылы. Мысалға қараңыздар, мынау 32 диагональ. Ақша салмай ақша табасыздар. Иә, ақша салмаймыз. Мысалға мына 32 диагональдық Samsung телевизорларды сіздердің өткенгі съемкаларыңызда Қарғостан да алуға болады, бірақ енді Қарғоста ол бері қарай келгенше 1-2 күн уақыт болып кетеді. Қазір бізде адамдар өте шыдамсыз, оны күтпейді. Сөйтеді, мысалы мына телевизорлардың негізі мына жерде продажада бас 38 мың теңге, Қарғостан келгенде бағасы да все равно 38 мың теңге шығады. Бұны енді аптайтер 43-ден сату мүмкін, үстіне 5 мың теңге маржа қалатыны болмаса 50-ден сату мүмкін. Енді біз әлеуметтік желі болғаннан кейін все равно үстіне 10 мың теңге маржа қалатыны деп сатамыз мынаны. Енді бұны қалай ақша табамыз деген неғылы. YouTube-қа, жаңа Instagram-ға, TikTok-қа видеоларын саламыз. Сол жақтан болмаса таргет жібереміз. Келген клиенттеріңіз бірінші кезекте бәрібір ақшасын төлейді ғой. Клиенттің ақшасын аласыз, осы жерге ақшаңызды жібересіз, онлайн жіберсеңіз де болады, болмаса өзіңіз келіп товарды қосып, упаковать етіп салсаңыз болады. Енді сөйтіп отправка жасағаннан кейін сіздің әр телевизордан қалатын маржаңыз минимальный 5 мың теңге болуы мүмкін. Әркіммен қалай сатқанына байланысты.
5 мың теңге қосып сата берсе болады үйде отырып. Үйде отырып, енді көпсі қалай үйде отырып деуі мүмкін, бастапқы сіздер оны келіп, точкаларын барлығымен жұмыс жасап, поставщиктермен нақты араласып, не қылғаннан кейін, содан кейін WhatsApp-қа өздерінің оплатасын жіберіп, клиенттің данныйын барлығын жіберсе, апарып фураға салып жібереді. Как положено, видео отчетім не қылады. И және де бұл жерде сразу айтын келіп отыр, біз жұмыс жасайды поставщиктерді, біз бенен бастап кезде жұмыс жасаған жоқ екен неге десеңіздер, білесіздер, бұл жерде астына өңке дұңған ұлты, естен кіргенен сразу айтады, у нас только оптым қарындас дейді, все, одан кіргізбейтін. Бірақ енді осы TikTok-тың, Instagram-ның арқасында, күнделікті 5-10 телевизор сатқанның арқасында, шүкір негізі кірген моментте ана жерге отырып, қазір таңда суымызды ішіп, жағдайымыз барлығын жасайды, өйткені неге, только, пожалуйста, товарларды сатсаң болды деген. Өйткені бұл жақта базардың өзінде дұңған ұлттары онда әлеуметтік желіні онша меңгермеген. Сіз өзіңіз таныстырып кетіңізші негізі, айына қанша ақша табасыз? Немен айналысыз? Мен есім Аяжан, жасым 26-да. Қазір таңда Алматыға келгеніме, көшіп келгеніме 2 жылдай уақыт болды. Енді онлайн сауданың арқасында шыны керек айына кемі енді 500 мың теңге табамын. Минималды енді аржағында тағы болуы мүмкін. Үйткені расход бар, бала шаға бар деген сияқты. Минималды сол 500 мың мен 2 миллион аралығында шығады. Астана бізде қазір продажа осы онлайн сауда арқылы телефон, телевизорлар, инструменттер, жаңа Каспиде, Озонда сатылатын заттардың барлығын видеоға рилс арқылы және TikTok-та рекомендация арқылы сатамыз. Енді телевизор туралы айтып өтсеңіз, қайда сатуға болады? Жеке тоқталып өтсеңіз, жалпылама емес, тоқталып. Енді көп сайты мүмкін, Каспиде сатуға болады. Каспиде мен саттым былтыр. LG телевизорларын саттым. Каспиде 2 аптада мен 50 штук телевизор саттым, бірақ енді ол кезде категория ашық болды. 2 аптада мен 50 штук телевизор саттым, мен және осы жерде мен подреализация алдым, екен жақсы жұмыс жасап біріміз таныған, подреализация алдым телевизорды, и сол 50 штук телевизордан мен чистый пайда 700 мың теңге қалды. Каспидің налогын алып тастағаны, иә, 2 аптада, одан кейін категория жабылып қалды. Енді Каспиде сатуға болатын ол категория жабық, одан бөлек Каспиде налог қазір невыгодный болып кеткен, и содан кейін сіздің ақшаңыз бір аптадай заморозков ауада висит етіп тұрады. Заморозкада тұрады, клиент алады, содан кейін түседі. И содан келе, негіз біз оны қойдым, Каспимен сатқан, өйткені налог почти ол телевизордың өзіне 1,5 миллион ба, сондай сума шықты. Ол маған керек пе, лучше мен ол ақшаны неге осы Инстаграмға, ТикТокқа таргет жіберіп, ел болмаса Каспидің объявлениясына қойып, Оликсқа жаңа не қылып, неге сол жақтан сатпасқа деп, қазір бізде основной канал продар, сол осы 4 канал. Самый ходовой болып тұрған. Оликсқа салып жатсыздар? Иә, Оликсқа салған моментте қараңыздар, көп енді қазір машинтер өте көп болып кетті ғой, ондай машинтер былтырда өзімізде түскеннен кейін Алматы қаласынан клиенттер болатын болса, или болмаса басқа қаладан клиенттер болатын болса, бірінші 10 мың теңге задатығын аламыз, содан кейін Алматы қаласына клиентке апарып үйіне установка жасап қосып бергеннен кейін қалған сомасын сол жерден аламыз. Өйткені көп клиенттер сене бермейді, ертең сендерді қай жақтан табамын деген мақсатта қазір енді сондай нәрсе қостық, и одан бөлек басқа қалалар болатын болса индрайверге, пойызға, фураға апарып тапсырып отырған моментте клиентке полный отчет жібереміз, содан клиенттің ақшасын аламыз. Ал TikTok қалай жатыр? TikTok-та енді ол TikTok-тың алгоритмін білетін адамдар болатын болса, шыны керек видеолар жақсы просмотрлы алатын болса, бір күнде TikTok это живой таргет. Ақша салмайтын живой таргет, бір күнде бір келген моментте 100 клиент келуі мүмкін. Енді 100 клиенттің полностью бәрі 100 клиент деп айта алмаймын, ол жерде бір максимум бір 15-20 адам клиент жақсы өзіңіз обработка жасағаныңызға байланысты, бір 15-20 адам клиент болуы мүмкін. Сатып алады? Иә, сатып алады. Жақсы, стрим ашасыздар? Иә, стримға шығамыз. Стримда да енді бір кірген моментте бір сағатта отыра аласыз, бір жарым екі сағат отырғанда бір 2000-3000 адам кіреді. И ол жерде күнделік стримға шығудың өзінде просто стримға шықсаңыз видеоларыңыз рекомендацияға шығады. Стримға шықпасаңыз сізді ешкім танымайды. Қазір енді көбісі әлеуметтік желіні жүргізгісі келмейді, өйткені жолдастар рұқсат берген, ел болмаса әлеуметтік желіге стримға шыққан ыңғайсызданатын адамдар, бірақ айтқым келіп отырған әлеуметтік желіні жүргізсе ол жақтан енді ақша түседі. Енді бір шолу жасап кетейік, содан кейін нені ауыстырайық. Қараңыздар, мына жерде жаңа 32 диагональ телевизор таныстырдым, одан бөлек мына жерде мысалы Samsung телевизорлар бар, мына 102 сантиметр 42 диагональдық телевизор, бұлардың бағасы 60 мың теңге. Аптовый бір штуктан болсын алатын баға 60 мың теңгеден. Бұлардың біз енді TikTok-та сатылып жатқан бағасы 70 мың теңге. 70 мың теңгені сатып жатырмыз. И потом 80 сантиметр 32 дюймді айттық, 110 сантиметр 45 диагональдықтары бар, ол 45 диагональдықтардың бағасы 68 мың теңге. Ең маржасы жақсы қалатын қай телевизор? Ең маржасы жақсы қалатын телевизор мына телевизор. 110 сантиметр 45 диагональ телевизор, сразу айтамын, Ultra HD характеристикасын барлығын біліп алдық. Ultra HD 4K поддерживать етеді, YouTube-қа қосылады, голосовый мышка управлениясы барлығы бар. Өзінің негізгі диагоналі 120-50 диагональ.
Астана бұл осы кісілер залына несе, бұл телевизордың аттау өзінің бағасы 100 мың теңге. Бұны біз 125 мыңнан сатамыз, 135 мыңнан сатамыз. Ошын, күті қақ пройдет, солай неғылады. Бірақ Астана бізде осы телевизор. Средним 20 мың қалдырға болады. Иә, средним 20 мың теңге, бірақ енді қараңыз, все равно маркетинг ходы да бар, негізі бұл телевизордың қасына біз Астана мынандай кронштейндері болады өзінің. Мынандай кронштейндерді негізінде в подарок береміз. В подарок стенаға, иә, стенаға неғылатын, в подарок жүреді. И иногда бывает то, что клиент енді жақсы неғылып, үстіне может 135-ке сатқан моментте болатын болса, телевизор доставкасын бесплатно жібереміз. Яғни бір 5-6 мың теңге расход шығарып, бір 25-30 мың теңге пайда көруге тоже болады. Бізде қазақта все равно тегін доставка плюс қасына в подарок десе ұмытылатын кісілер өте көп. Сондай маркетинг ходтары бар. Иә, маркетинг ходтары сондай бар. Жақсы, телевизор шамамен осындай, негізі базарға келіп, бірақ дүнгендер кіргізбейді. Оның енді шешімі менде мысалы әлеуметтік желіде жазатын кісілер де бар. Әлеуметтік желіде жазатын промокод Аяжан деп жіберемін. Сол промокод бойынша алатын кісілер бар. Енді басқа поставщиктермен тоже жұмыс жасауға болады, бірақ біз өзіміз әбден үйреніп қалғанбыз. Өйткені енді да товар болғанда товардың арасында бірақ шығу мүмкін. Или болмаса жаңа что-то бір жерде не то болуы мүмкін, ол жағдайда обмен и возврат бар. Сол жағынан сіз жағдайыңыз жасап, жаңа поставщик пен клиенттің арасында сондай бір жақсы связь болғаннан кейін постоянно осы жерде негізі жұмыс жасаймыз. Ең бастысы Аяжанға тіркеліп алыңыздар инстаграмына, сол жақта дайректке жазып, ары қарай сөйлессеңіздер болады, барлығын көрсетіп айтып беруге дайын. Енді бұл ақылы ма ақысыз ба білмеймін, бірақ өздеріңіз ары қарай шешесіздер. А так негізі бұл жасыратын ештеңкесі жоқ, бұл Яйланда, базарда, қазір Яйланда жүрміз, осы ішіндеміз. Сол үшін сіз өзіңіз де келіп сөйлессеңіз болады. Біздің негізгі мақсатымыз просто сіздерге көрсетсек деген ой болған, қандай салалар қазіргі таңда трендте, қайсысын сатуға болады деген сияқты. Сол біз қазір екінші нишаға барамыз. Сол видеоның соңына дейін міндетті түрде көріңіздер, біз барлығын көрсетеміз. Құрметті көрермендер, біз терлеп тепшіп екінші нишаны көрсетуге келдік сіздерге. Бүгін бізде күн ыстық екен, базарымыз вообще өртеніп жатыр. Сауда да қызып жатыр. Бірақ бұрынғыдай жоқ сияқты адамдар. Иә, бұрынғыдай сауда жоқ шыны керек. Қазір онлайн ба? Иә, қазір онлайн. Бірақ онлайнға дүнген халқы өте жоқ. Олар енді бұрын амандаспайтын еді, қазір амандасатын болған шығар кішкене. Иә, бұрын амандасатын. Қазір енді өзім жұмыс жасайтындар ғана да, мысалы амандасып, қалай хал жағдай сұрасып, қалжыңдасып, басқа бөтіп тұрсаң бүйтіп отырады жаңағындай бүйтіп түрлі қарапшы. Бұлармен біз жақсы жұмыс істедік, өйткені кәдімгі алған моментте 50-үштіктап, 100-үштіктап алғаннан кейін енді жақсы жұмыс сөйлеседі. Окей. Екінші ниша бізде бұл инструменттер. Машина жөндеуге арналған инструменттер. Одан бөлек те негізі көп зат бар екен. Аксессуарлар бар, я басқа да. Бірақ самый топ нишасы бізде именно осы инструменттер. 187 предметтігі бар, бірақ ол бізде шыны керек өте некачественный болды. Сол себепті клиенттер разочарование болғанына байланысты. Онша оны сатқан жоқпыз. Бізде қазір самый основной продажада мынау 82 предмет, мынау 94 предмет, мынау 82 предмет. Мына 94 предметтікінде, 82 предметтікінде бағасы оптовый бағасы 7,5 мың теңге. 7,5 мыңнан аламыз да, енді біз 9,5 мыңнан сатамыз, енді үстіне 2 мың теңге. Бізде мынандай былтыр мынандай случай болған, енді бұны газелистердің чаты, жаңағындай камазистердің чаты бір болды, сол чатқа салып, бір ер адам бір сатқанда 53-тік сатты. Енді 53-тіктен әрқайсынан біз 2 мың теңге пайда көрген неде, один разым ол 100 мың теңге. Бірақ енді сразу айта кеткім келіп тұр, сауда ол бір күн бар, бір күн жоқ. Күнделікті 100 мың теңге таба алып, ойбай 200 мың табамын деп, ол нереально. Ну, бывает ондай случайлар, короче, бір күнде 500 мың табатын уақыттар болады, один разым. Иногда вообще бір күнде 5 мың теңге, или вообще сауда жоқ моменттер болады. Сол себепті жақсы бұл нишаның түрі деп айтқым келеді, өйткені көбісі күйеулеріне подарок алғылар келеді. Или болмаса жаңағы ер азаматтар маған керек еді деген ер азаматтар болатын болса, бізде астана осы екі несі хит болып тұр. Осы бар, и және де одан бөлек негізінде мына жерлерде 120 предмет деген бар. Бұның бағасы 15 мың, 16 мың теңгені потолок оптым, 16 мың теңгені, хотя бұл жердің артықшылығы біз жұмыс жасайды басы. Бір үштіктен болсын алыластар. Екен дұңғанда кірген момент еді. Мұны столько оптым дейді та, бітіп телефон шықылап отыра береді. Сол себепті ол промокодпен егер алам жұмыс жасайын деген оқырмандар болатын болса, осы видеодан кейін дайректе жазсаңыздар, адрестерін барлығын толықтай беріп, промокод Аяжанмен келіп алса болады. Бір үштіктап та алуға болады. Иә, бір үштіктап алсаңыздар болады. Бұлардың бағасы қаншадан? Мынаның бағасы 16 мың теңге.
16-21 предмет. Бұның ішінде жаңа 94 пен 82 предметтің ошым совместный несін шығарып қойған. Мына жер ключ наборлары, жаңа головкалар. Мен мынаны түсінбеймін. Ер азаматтарға видео жіберген моментте сразу мен мынаны түсінбеймін, бірақ комплектациясында осы бар сұрайды ғой енді. Осы бар, осы бар. Осы бізде основной хит. И және де мына екі набор. И қазір мына жазға сезонға арналып жатқан осы бізде ручная автомойка. Электрический ручная автомойка. Мына жерге несін кигізесіздер, батарейкасын былайынан кигізесіздер. Кигізесіздер, және де мына шлангысын барлығын қосып неғылғаннан кейін, қазір видеосында барлығын береді. Шлангысы астына тығылады. Иә, шлангысы астына тығылады. Иә. Бұл жаңа шелекке суды набирать етесіздер. И оның ішінде жаңа пеннің основасы неғылып, негізі мына шетіне құрылады. Мен мынаны шыны керек құралмайды екен. Аха. Мен кеше ғана көрдім осы TikTok-тан. Мына бізде енді алдағы осы жаз бойы хит болатын нәрсе. Өйткені есігін алдында тұрып, өзі машинасын жуа береді шашып. Бұл напор қат. 48 вольт. Иә, напоры өте жақсы, сондықтан да бірден тазалай беруге болады. Бұдан бөлек егер де есігінің алдын, мысалға есігінің алдына су шашатын кезде, болмаса басқа да бір напоры бар сулар керек болатын болса, мынау енді таптырмас дүние енді. Жақсы, өте жақсы салалардың бірі. Сондықтан қысқасы бізде көрсетілетін екінші ниша бұл осылар. Осыларға средним 2000 теңге қосып сатуға болады, иә? Иә, осы енді біз енді 2000 теңге қосамыз, әлеуметтік желі. Айына қанша сатасыздар негізі? Қанша табасыздар бұдан? Бұл инструменттерде шыны керек спрос өте жақсы. Бір айына бір кемі бір 50-60 штук сатамыз. 50-60 есептен айына бір 2000 теңге есептен 120 теңге пайда осыдан келеді. Астана қазір хит болып отқан мойка осы. Бұның бағасы негізінде 5000 теңгеден қазір оптовый сатылып жатқан осы точкада. 7,5-8000 теңге мұны смело сатамыз. Бұны TikTok-қа шығарсаңыздар рекламасын. Өте жақсы сатуға болады. Өйткені мен кеше ғана өзім TikTok-тан көрдім. Қызығып сұрадым, мынау бағасы қанша болады, қалай болады деген сияқты. Сондықтан да білмеймін, ер азаматтарға бұл өте жақсы сұранысқа ие бизнестердің бірі. Все, жақсы. Біз енді үшіншіге кеттік. Қазір сіздерге үшінші салан көрсетеміз. Құрмет көрермендер, бізде қазір үшінші нишаға келдік. Бұл бізде майда шүйде заттар. Я бұл жерде енді основной бізде енді сауда бастайын деген кісілер үшін маркетплейстерге тоже мүмкіншіліктер бар. Маркетплейсте сатылатын осы бізде Байсата 11-ші ретте. Қараңыздар, негізі Астана бізде сатылып жатқан қазіргі Озонда сатылады и Валберсте сатылған самый хит нәрселер бар. И оның бірі қазіргі таңда бізде осы массажерлар. Осы массажерлар. Енді ол Озонда енді әркімнің талғамы әртүрлі. Мысалға мынандай вентилятор тоже сатылады. Мынандай вентилятор, мынандай ингаляторлар бар. Мына ингаляторлардың бағасы мен қателеспесем 3,5-4 теңгеден. Енді өзің алып жүргенге портативный прям енді ыңғайлы. Одан бөлек бұл жақта жаңағындай фен наборларымыз, әйел адамдарға арналған утюжоктар, не барлығы бар мысалы мына жерде. И одан бөлек енді бізде өткендер өзіміз продажа сатқан негізінде мынандай чистка жасайтын не. Бетке жаңағыдай после не жаңағы тазалағаннан кейін порлар не черный точкаларды ашатын нәрсе мынау қазір Озонда жақсы сатылып жатыр. Осы бізде сатылып жатқан основной товарлардан. Енді әркімнің талғамы әртүрлі. Мынау мұз сақтайтын ба? Иә, бұл жаңа лед шығаратын не аппарат. Бұндай товарлар негізі өлмейді ғой, негізі бәрі қызығады, көреді. Қызығады, су құйып қоясыз да жаңа енді холодильникке салып қоясыз. Мынау неге немене ойлана? Ол просто өзінің несі ғой. Мына ішіне су құясыз. Осы жерінен құяды ғой, иә? Иә, осы жерден су құясыз, ол екі шетіне жаңағыдай не қылып шығады өзі. Бұл жерде әркімнің өзінің клиенті бар ғой негізінде ше. Иә. Астана бізде сол Озонға сатылатындар. Маркетплейс дегеніміз сол бағана Каспи, Озон, Вайбересім бар, бәрі бар ғой, короче, осы жерден алып сата берсеңіздер болады. Мына массажер бар әсіресе, бұл TikTok-та таргетте үнемі жүретін дүние, өте жақсы массаж жасайды. Со, бұның бағасы 5000 теңге, иә? Иә, бұның бағасы аптал. Бұны қаншадан сатуға болады? Негізі бұлардың Озонда сатылып жатырған бағасы процент барлығын алып тастағанда әр массажердің үстінен 1,5-2000 теңге қалады. Бірақ ол жерде андай массовый алатын шығар негізі. Күнделікті бір 5 штуққа заказ түседі. Бірақ енді сразу айтқым келеді, маркетплейстердің ақшалары клиенттің қолына жетеді ғой, содан кейін барып қана түседі. Тоже заморозкада. Сол себепті қазір әлеуметтік желі, жаңа Инстаграм мен TikTok-ты не алсаңыздар, клиент бірінші ақшасын аударады, содан кейін товарды салып жүр. Яғни күнделікті тірі живой ақша болады. Күніне бір 10-20 мың теңге тапсаңыздар да, мынау да хит болып жатқан дүние. Мынау кәдімгі обычный не? Кепка, бірақ төбесінде вентиляция бар. Бүйтіп кепка болып тұрады. Сосын мына жерінде салқындырып тұрады, короче. Мынау массаж. Мойныңызға айтып қоясыз. Бұл кәдімгі не массажы? Бұл тоже негізі біраз хит болды, кәдімгі хит болды. Негізінде бұл массажер. Кәдімгі иыққа асып қоясыз. Бұлардың бағасы қаншадан? Бұлардың бағасы егер мен қателеспесем, бір 4,5 теңгеден сондайдан басталады. Минималь енді качествосына байланысты. Бір адам ұқалап жатқан сияқты неғылады. Скорстарына байланысты ғой тоже.
Қалай ұқалай екен. Мынау әртүрлі екен, мынау былай екен. Мынау ұзақтау болып істейді екен. Аяқ киімдер сушилкасы, который бір ауылдық жерде бір паровойға киіп беретін аяқ киімдер былай осылай кигізіп қояды да, жаңағы ішінде дымқылын осылай кептірген. Мынау тоже жақсы сатылды бізде. Одан кейінгісі, мынау енді жазда қазір хит болып отырған. Қараңыздар, мынаның төбесіне аласыздар да. Енді вентилятор мынау қадымғы доступный бағада. Бұлардың бағасы 2300 теңгеден. Кәдімгі төбесіне су құясыздар да, ішіне жаңағы лед салып қоясыздар. Видеолардың именно таргеттен осы шығып жатыр негізінде. Подсветкасымен несімен мына жерін ашып жаңа не құйып жатады ғой. Мынаусына бір ароматизатор құйып қойса жаңа иіс беріп комнатада два адам увлажнитель плюс освежитель воздуха болып жатқан несі бар. В общем, бәрі осының ішінде болады. Иә, осының ішінде, как положено. Мынаны бүйтіп қайырып қоюға болады екен. Өзі кәдімгі автоматически өзі жұмыс жасай береді негізінде. Аха. Одан бөлек енді жұмыста жаңа көбісі нан алып жатыр. Жұмысын алдына қойып қояды. Мыналардың бағасы 1200 теңгеден. Вентилятор. Компьютердің алдында жұмыс істейтін болса. Иә, компьютердің алдында жұмыс істейтін адамдар болатын болса. Но нені түсінбеймін? Бұл енді увлажнитель воздуха. Үйге қосып қоясыздар, жаңа массаж жасап жатырған моментте. Бұл жерде енді көріп тұрғаныңыз барлықтар основной жаңа мелочь товарлар. Мысалы анандай. Бұлардың енді бағалары сол 1500-ден ары қарай басталады. Бұл жаңа тісті тазалайтын, жаңа арасынан налеттарды тазалайтын бар ғой. Органайзерлер де бар мына енді әйел адамдар не алатын жаңа ішіне киім салып қоятын. Осындай нәрселерді алып жатқан клиенттер өте көп. Енді қалай сауда бастаймын деген клиенттер үшін минимальный нәрсемен осы жерден бизнес бастауға болады шыны керек. Иә, бір 10 мың 20 мың теңгеңіз болса, бастапқыға алып сесеңіздер болады, немесе ақша салмай заказ түскен кезде келіп алып кетсеңіздер болады. Одан бөлек қазір мына мысалы мына фендер де бар. Бұлардың бағалары 1500 теңгеден басталады. 5000 7000-ға сатуға болады. Яғни бизнес бастайын деген клиенттер үшін, оқырмандар үшін мысалы осындай нишалар өте көп негізінде. Все, жақсы. Бізде бұл үшінші ниша болды. Қазір төртінші барып көрсетейік сіздерге. Құрмет көрмендер, бізде бұл төртінші ниша. Бұл бізде телефонға арналған құрылғылар. Телефондар, планшеттер, сағаттар, колонкалар, яғни основной біртілмейтін электроника. Қараңыздар, бұл жерден основной бізде наушниктар. Поколениясына байланысты, несіне байланысты басталады. Бұлардың бағасы 1500 теңгеден басталады. 1550, 1700 теңге ары қарай кете береді негізінде. AirPods-тар, кәдімгі осыны запчатный күйіндер тикток пен негізі стриммен бұны жақсы сатып жатыр. 10 мыңға алып жүрсіздер ғой осыны. Мынау 1500 теңге тұрады. Иә, люкскопия деп айтады, енді все равно. И одан бөлек бізде самый продажада жақсы өтіп жатырған мынау бізде детский планшеттер. Кәдімгі клавиатурасымен несімен барлығы бар, жұмыс жасауға болады жаңағындай. Бұл кәдімгі мультфильм көрсетеді, клавиатура қосып алып жұмыс жасасаңыздар да болады, мышкасы барлығы комплектте жүреді. И одан бөлек жаңағындай X8 деген комбо наборлар да бар, бұлардың бағасы 3500 теңгеден басталады. Кәдімгінің ішінде жаңағы сағаты, AirPods наушнигі, кармана зарядкасы барлығы комплектте жүреді. Бұлардың бағасы 3500 теңгеден басталады. Бізде продажада бас 4000 теңге. Бұл детский планшет караоке. Кәдімгідей өлең айтасыз, бірақ бұл жерде жаңағындай нау секілді YouTube-қа неге онша қосылмайды, только караоке айталады. Redmi Note 5 деген телефондар бар. Бұлардың өздерінің бағасы 26 мың теңгеден. Осындай телефондар. TikTok-та сатып алады бұлар енді. Біреуін алсаңыз екіншісі тегін, бағасы 60 мың теңге, 70 мың теңгеден деп сатылып жатқан телефондар осылар. Балаңызға неге сыйлыққа бергенге? Енді бұл жерде асам одан да бөлек жаңағы наушник, зарядка нелер де бар, бірақ бізде қазір негізі продажа осындай сағаттар. Мысалға сим карта салынатын сағаттар бұлар. Қараңыздар, сим карта салынады, как положено неғылып. Бала шағасы, мен өзім жаңағы сестрам өзі қолданады, қызына телефон бермейді, сабақтан шыққанда набирать етіп звондайды, ішіне сим картасы салынады. Мен шықтым мама сабақтан деп кәдімгідей контрольда ұстайды. Бұлардың өздерінің бағасы, оптовый бағасы 15 мың теңге. Мен сим карта салынатын болса, YouTube барлығын кіретін болса, кәдімгідей почти мини телефон ғой енді. Бұны қаншаға сатуға болады? Бұларды енді біз минимально 18 мың теңгеден оптом, розницу 20 мың теңгеге сатамыз. Получается, бір сағаттың өзі 5 мың теңге қалады енді 20 мыңға сатқан күннің өзінде. И содан кейін қазір бізде хип болып отқан осы P9 наушник. Бұлардың өзінің оптовый бағасы 960 теңге, бірақ біз бұларды лайфхак ретінде негізі телефондардың қасына в подарок береміз. Яғни сіз телефон алсаңыз, доставка тегін, плюс қасына осы P9 наушник. Бұл наушник енді бағасы арзан болғанымен жақсы жұмыс жасайды, бірақ сөйлесуге арналмаған, астанда музыка тыңдауға арналған. Радио ұстайды кәдімгідей, зарядталады, радио ұстайды. Мен өзімде бар бұл негізі наушник. Телефон болмаса радиомен тыңдай бересіз? Иә, кәдімгідей радиомен тыңдай бересіз. Мен өзім шок болдым, мен 960 теңге бұндай бола ма деген секілді. Одан бөлек мына жерде кинопроекторлар бар, бұлардың бағасы 18 мың 20 мың теңгеден басталады. Бұл кәдімгі телефон арқылы YouTube-қа қосасыз да, экран жаңағы телевизорға шығарасыз былайынан. Мен сіздерге бір нәрсе айтайын. Біз мынаны неде сататынбыз кезінде? Жас кезімізде деп қояйық. Ана не бар ғой? Пойыздарда. Пойыздарда мынандай лайфхак бар, короче. Мынаны арзанға аласыздар, мына жерден бір 700 теңге, 600 теңге, 200 теңгеге аласыздар да.
Бұны, қарайшы, мысалы, пойызға шығып сататын болса, о жерде енді не жоқ, тоқа сұғатын жер жоқ, сондықтан барлығына керек нәрсе. Бизнес дегеніміз не? Бизнес дегеніміз бұл біреудің проблемасын шешіп беру. Оларда проблема қандай, оларда телефон зарядкасы өліп қалған, а пойызда келе жатыр. Оларға біреуге хабарласу керек, интернет шұқылау керек, телефон көру керек. Сол кезде сіздер солардың бойларын проблемасын шешіп, осы зарядкаларды сататын болсаңыздар, әсіресе пауэрбанктар, байқты бар ғой, пауэрбанктар бағасы мысалға ары кетсе 2000 теңге тұрады, ал пойызда сату бағасы 8000-9000 теңге. Біз сөйтіп сататынбыз, короче, күніне 70 мың теңге, 80 мың теңге табыс табатынбыз, осы Алматыдан Астанаға дейін баратынбыз. Қысқасы, бұл да бір бизнестің лайфхагы. Сіздер үнемі бизнес жасайтын кезде просто қарау керек, қай жерде қандай проблема бар, мен кімнің проблемасын қалай шеше аламын. Осы бір сұрақты өзіңізге қойған сәттен бастап, сіздің бизнесіңіз жақсы жүре бастайтын болады. Ал уже проблема шешіліп қойған, адамдарда дүние көп, ақша көп жерде сіздер ақша табу өте қиын. Сондықтан да сол нәрсені ескеріңіздер. Біз пойызда сүйт ақша табатынбыз. Одан бөлек негізі телефондар да бар бұл жақта. Оригинал iPhone 15. Бұны сіздер 20 мың теңгеге ала аласыздар. Үйіңізге сыйлыққа берсеңіздер де, кішкентай балаларға неге маған iPhone сыйлады деп қуанып қалады. Бірақ шынайы бағасы 20 мың теңге. Енді айырмашылығы жоқ деп ойлаймын, кәдімгі телефон. Сіздер ұстап көрдіңіздер ма, не ұзаққа шыдай ма? Оны енді мен ұстап көрдім деп айта алмаймын, бала шағам ұстап жүр, ютуб көргенге, неғығанға, ары бері ойнағанға енді нормальный. Бірақ енді кәдімгі үлкен адамдарға ол телефон болмайды. Көбісі бала шағасын алды. Бірақ енді клиенттер болған, әр клиент әртүрлі болады. Біреу деген негативный клиент болады, мына телефондарың деген осы не дейді, кейбір айтады, жақсы 50 мың теңге стоит дейді. Әркім енді әртүрлі отысып береді. Басты сыйлық бергенге енді қызық дүние, адам қуанды эмоциясын алып алғаннан кейін без разницы, ол кейін не болатын. Солай. Басқа? В принципе, бәрі айтылды, иә? Иә, барлығы айтылды. Енді сол минимальный суммасы бұл жердегі тауарлардың бағасы мына 960 теңгеден басталады. Бір ұшықтан болсын, келіп алып кете берсеңіздер болды. Яғни только оптом деп есіктен сізді қайтармайды, келесі тауарыңызды алып өзіңіз саудаңызды бастасаңыз болады. Енді 960 теңгемен мысалы наушниктер бізде розничный сатып отырған бағамыз 2500 теңге. Енді әр наушниктен бір 1500 теңге қалып отыр. Мынаны стриммен сатып отырған кісілер де бар. Кәдімгідей не қылып стриммен 3500 теңге доставка тегін. Кеше мысалы мен тиктоктың стримінде көріп отырмын, қазір жаз болғаннан кейін адамдардың аяғы терлейді, қолтығы терлейді. Харгостың өзінің 600 теңге тұратын спрейді мысалы 2800 теңге сатып отыр. Сол секілді бұл жерде де мысалы наушник сатып аласыз ба, жоқ андай набор сатып аласыз ба, енді подарки алады ғой, все равно бала шағасы болғаннан кейін. Бүгін енді әртүрлі нишаларды көрсеттік, то что бизнес бастап кетуге болады ау деген нишаларын бүгін барлығын көрсеттік енді. Все. Құрметті көрермендер, Аяжанның инстаграмын қалдырдық, міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. Бүгін осындай бізге ешқандай қарсылық білдірмей, бір ауыз сөзімізді жерге қалдырмай, давай мен сіздерге ашық айтып берейін, ешқандай курс ештеңе сатпай. Әйтеуір бұндай адамдар Қазақстанда аз, сәл бірдеңе айтса бірдеңе сатып жібереді да. Сол үшін инстаграмға тіркеліп алыңыздар, сол үшін сол жақтан ақпарат ала аласыздар. Сол әрбір қазақ пайда бақуатты болу керек, әрбір қазақ кәсіпкер болу керек, отбасын бағу үшін, жақсы өмір сүру үшін жақсы табыс табу керек. Сол тілектеспіз, аман болыңыздар. Бүгінгі видео ұнаса лайк басыңыздар, достарыңызға таратыңыздар. Аяжан ханымға рахмет, сіздерге де рахмет. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге. Сол келесі кездескенше аман сау болыңыздар.